Петропавлда небәрі үш күнде 200-ден астам үйгейсіз жүрген азамат анықталып, уақытша бейімдеу орталығына жеткізілді. Олардың кейбірі тіпті бұрыннан іздеуде жүргендер. Ал Семейде жемшіп тасып жүрген шаруаның КамАЗ көлігі отқа оранды. Ел аумағында болған осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Петропавлда небары үш күнде 217 үй-күйсіз жүрген азамат анықталып, уақытша бейімдеу орталығына жеткізілді. Ал жыл басынан бері олардың саны 800-ге жуықтаған. Олар осы уақытқа дейін үй ауласын, гараж маңы мен даланы мекен еткен. Тіпті арасында осы уақытқа дейін ұрлық жасады деп айыпталып, іздеуде болған екі азаматта табылыпты. Екеуі де қалалық полиция бөлімінің тергеу тобына жіберілген. Семейде шөп тиеп келе жатқан КамАЗ көлігі электр желілерінің астынан өтіп бара жатқанда ток тұйықталып салдарынан өрт шықты. 30 шаршы метрден асып жығылатын тілсіз жау аз уақытта техникада да 10 тоннаға жуық шөпті де шарпып өткен. Осыған байланысты төтенше жағдай мамандары сақтық шараларын барынша сақтауға кеңес береді. Шығыс Қазақстан облысының Аягөз ауданында 30-дан астам өрт сөндіруші әлі күнге тілсіз жаумен арпалысып жатыр. Тарбағатай маңында да қураған шөп қызыл жалынға оранған. Қазір өрттің нақты аумағы анықталуда. Айта кету керек, өңірде көктемнің басынан бері 170 орман өрті болып, 200-ден астам дала өрті тіркелген. Өрт қауіпсіздігін бұзған үшін 250-ден астам азаматқа айыппұл салыныпты. Нұр-Сұлтандағы тұрғын үй кешендерінің бірінде лифтте дәрет сындырған азамат қамауға алынды. Оның бұл әрекетіне шағымданған көршілер полицейлерді шақырыпты. Ал бейнебақылаудан айғақ тапқан құқық қорғаушылар азаматты дереу тауып, екі бап бойынша хаттама толтырған. Істі қарап шыққан сот азаматты әкімшілік құқық бұзған үшін қамауға алуды жөн көрген. Енді ол көргенсіздік үшін кемі екі апта абақтыда жататын болады.